Халықбанк мен Қазком бірігу үшін ұлттық банктің рұқсатын алуы тиіс. Төраға орынбасары Алекс Маликов бұл үшін банктер бірқатар талаптарды орындауы шарт дейді. Әуелі екі банктің салымшылары мен кредиторларының мүддесі толық қорғалу керек. Және басы жаңа акционерлер банктердің ісін дөңгелетіп әкетуге қауқарлы болуы шарт. Яғни қаржылай мүмкіндігі соған жеткілікті болуы тиіс. Қаржылық реттеуші банктердің басшылығы жүріп жатқан келіссөздер жайлы өздерін хабардар еткендігін жеткізді. Айта кетейік, заң бойынша келіссөздердің жүргізілуіне уақыт жағынан ешқандай шектеу жоқ.